Минералды жолақ сызу кезінде трактордан ұшқындаған шоқ егістік алқабын лезде қызыл отқа орады. Тілсіз жау жақын орналасқан егістік, орман шаруашылығы мен тұрғын үйлерге қауіп төндірді. Мамандар шапшаң әрекет етіп жалынды дереу сөндірді. Осылайша орман өртінің алдын алды. Жасыл белдеу коммуналдық мемлекеттік мекемесінің өкілдері Шымкент аумағында қазіргі таңға дейін ешқандай орман өрті орын алмады деп отыр. Оның барлығы алдын ала дайындық жұмыстарының тиімді жүргізілуі дейді. Жалпы қаладағы 750 гектар ол мемлекеттік орман қоры болып есептеледі. Соның мынау бір учаскесінде тұрмыз қазір 612 гектар жалпы аумағы. Сонда жаңағы бүгінгі іс-шара ұйымдастырып отырмыз. Биылдан бастап өтіп жатқансын, биыл да әлі өрт болған жоқ. Негізінде бұрын облысқа қараған кезде өрттер болып тұрған, бірақ енді ол айтарлықтай бір үлкен көлемде өрт емес та, ол кішігірім өрт, мынау дер кезінде сөндіріп алып өшіріп отырған. Себебі мынау елді мекен халыққа тығыз орналасқан жерге жақын болғандықтан өзі қауіпті болып есептеледі бұл жерлер. Бүгінгі оқу-жаттығуда төтеншеліктер арнайы техникаларын тізіп, құрамдарын пысықтап алды. Оны қала әкімінің орынбасары Мәулен Айманбетов бақылап қарады. Теплоотражательный костюм. Бұл именно мұнай өнімдері жанған кезде, нефтебазалар жанған кезде тоже воздействие. Орман және дала өрттерін алдын алу мақсатында мамыр айында қала аумағында республикалық маңызы бар автомобиль жолдарының бойында 53 шақырым, орман қоры жерлерінде 456 шақырым және егістік алқаптарында 320-дан аса шақырым өртке қарсы минералды жолақ жарту жұмыстары жоспарланып отыр. Қазір қала аумағында жалпы 40-тан аса ерікті өрт сөндіру құрылымында құрылған 400-ден аса жеке құраммен. Өздеріңізге белгілі, біз оңтүстік өңір болғандықтан бізді жаз күндері 35-тен 40-тан аса температура болады. Сондықтан біз алдын алу мақсатында жалпы қала аумағында орналасқан барлық мекеме басшыларына тиісті түсіндірме және жазба жұмыстар жүргіземіз. Үгіт насихат жұмыстар жүргіземіз. Өткен жылы біз қала аумағында бірде бір орман және дала өрті тіркелмеген, бірақ өкінішке орай бір дала алқаптында мынау бидай жанған 20 гектардан аса өрт болған. Біз жалпы мына жаз кезінде төтенше жағдайлар департаменті жеке құрам мен техникасын сонымен қатар арнайы басқа мекемелердің басшыларымен мына өрттің алдын алу мақсатында біз дайынбыз. Айта өтейік, орман және дала өрттерін дер кезінде сөндіру мақсатында аудан әкімдіктері тарапынан елді мекендерде 405 адамнан тұратын 42 ерікті өрт сөндіру құрылымдарын құрды. Олар 69 бейімделген қосалқы техникамен 14 өрт сөндіру мотопомпамен жабдықталыпты. Нұрлан Паизов, Антон Семенов, Нұрланбек Саидов, Нар-Ньюс.